Нұрсұлтан мен Алматыда құрылыс компанияларда тиісті ережелерді жиі бұзып, халықтың наразылығын тудырып отыр. Осыны ескерген Қазақстан сәулетшілер одағы құрылыс саласындағы заң бұзушылықтарды анықтап, түрлі деңгейдегі тиісті органдарға ақпарат бермек. Алматыда одақ мүшелері бас қосып, осы бағыттағы өзекті мәселелерді талқыға салды. Басты мақсат құрылыс саласындағы заң бұзушылықтарды жою. Бүгінде еліміздің ірі қалаларында ауқымды құрылыс жұмыстары тынымсыз жүріп жатыр. Бұл қуантарлық жайт, алайда арнайы ережелер мен нормаларға бағынбайтын компаниялар да көбейген. Тағайындалған генералдық пландардың өзгертуі, қалай болса солай, қай жерге болсын, балалар ойнайтын жер болсын, басқа бір демалатын жер болсын, соның барлығының орнына үлкен-үлкен ғимаратты салу өте бір өзінің жаман жолын тауып алды деп айтуға болады. Соның барлығын бір сөзбен айтқанда заңға келтіру керек. Құрылыспен айналысып жатқан компаниялар тұрғын үй кешенін саларда оны мектеп, саябақтар, спорт алаңдары сынды әлеуметтік нысандармен қамту мәселесіне мән бере бермейді. Оған қоса рұқсат етілмеген жер телімдерінде түрлі нысандар салу дерегі көбейген. Жуырда ғана тұрғындар мына салынып жатқан көп қабатты үйдің құрылысына қарсы шыққан еді. Өйткені маңайдағы үйлер мен әлеуметтік нысандарға кіріп шығу қиындаған. Аталған аумақ осыдан бірнеше жыл бұрын бос жататын және саябақ салынуы керек болған. Бұдан бөлек нысанның дәл жанында ауданды ыстық сумен қамтамасыз етіп отырған мекеменің станциясы орналасқан. Егер алдағы уақытта жер сілкінісі болып ғимараттарға зақым келсе, жақын маңда тұратын адамдардың өміріне қауіп төнуі мүмкін. У нас закрыт выход. Құрылыс басталғалы Розбақиев көшесіне шығатын жолды жауып тастады. Енді іргелес орналасқан тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандарға бір ғана жолмен кіреміз. Көлік кептелісі пайда болды. Басымызға салмасын, ертең бір жағдай бола қалса, жедел жәрдем, өрт сөндіру қызметінің көлік бері қарай кіре алмайды. Жалпы Алматыда заңсыз салынып жатқан ғимараттар аз емес. Ақпан айында қала әкімі 19 нысанның құрылысын тоқтатқан еді. Сонау 1936 жылы құрылып, соңғы 20 жылда елеусіз қалған сәулетшілер одағының мүшелері осы саладағы олқылықтарға тыйым салу мақсатында қайта құрылып, жарғы ережелеріне өзгерістер енгізді. Қаланы жобалау мәселелері, қаланы көркендіру мәселелері, қаланы безендіру мәселелері өте төменгі сатыда қазір. Сондықтан да әр сәулетші өзінің істеген жұмысын жауап беру үшін әуелі соны ойластырып алуымыз керек. Мынаны қалай істеу керек деп. Оған қаланың басшылары да жауапты болу керек. Сәулетшілер одағының мүшелері әр қаладағы құрылыс жұмыстары ортақ талқыдан өтіп барып қолға алынуы керек деп есептейді. Сондықтан алдағы уақытта арнайы заң жобасы әзірленсе деген тілегі бар. Алматыдан Нұрсұлтан Тілектес, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық арнасы.